15 қарашадан бастап Шымкент қаласында Pfizer вакцинасы 10325 адамға салынып үлгерген. Яғни аталмыш екпенің 7754-ті 12 мен 18 жас аралығындағы жасөспірімдерге салынса, жалпы саны 1122 жүкті әйел мен 1449 бала емізетін ана ерікті түрде вакцина қабылдап үлгерген. Айта кету керек, Шымкент қаласы үшін осы вакцинаның 46800 дозасы алынса, бүгінде қалалық нөмірі 1-ші емханада Pfizer екпесін салу жұмыстары жалғасуда. Бүгінде Шымкент қаласында Pfizer вакцинасын егу жұмыстары қарқын алған, яғни аталмыш екпе 12 жастан 17 жасқа дейінгі жасөспірімдерді қоса алғанда, жүкті әйелдер мен босанған аналарға да ұсынылады. Яғни жаңа босанған әйелдер үшін де 42 күннен соң Pfizer вакцинасын салуға болады дейді сала мамандары. Вакцинацияны жүргізудің мақсаты COVID-індетінен елдегі эпидемиологиялық жағдайды тұрақтандыруды қамтамасыз ету және ұжымдық иммунитетті қамтамасыз ету болып табылады. Осыған байланысты Шымкент қаласы үшін аталмыш вакцинаның 46800 дозасы жеткізілген болса, 15 қарашадан баса Pfizer екпесі ерікті түрде 10325 адамға салынып үлгерген. Оның 7754-ті 12 мен 18 жас аралығындағы жасөспірімдерге салынса, 1100-ден астам жүкті әйелдер мен 1500-ға жуық бала емізетін аналар екпе қабылдаған. Айталық, дәл қазіргі таңда қаладағы нөмірі 1-ші емханада таңғы сағат 8-ден кешкі 8-ге дейін вакцинациялау кабинеті жұмыс жасап тұр. Ол вакцина 12 жас пен 18 жас арасында жасөспірімдерге, жүкті әйелдерге 16-37 аптасында және де босанғаннан кейінгі аналарға 42 күннен кейін салынады. Біздің емханада 3969 адамға жоспарланған осы вакцинаны салуға бүгінгі таңда бірінші компоненті 420, екінші компоненті 180 адам алды. Осы алған адамдардың ішінде ешқайсында жанам әсерлері немесе аллергиялық бір реакциялар, қосымша асқынулар болған жоқ, барлығының жағдайы өте жақсы. Вакцинаға барлықтарыңызды шақырамыз. Егер де сіздер жасөспірімнің ата-анасы болсаңыздар, бірінші сіздердің рұқсатыңызбен ғана салынады бұл вакцина. Өздеріңізді коронавирустан қорғау үшін осы вакцинаны алуға шақырамын. Не үшін жүкті әйелдерге босанған аналарға салынып жатыр? Себебі жүкті әйелдердің арасында иммунитеті өте әлсіз болғандықтан асқынуларға көп алып келеді. Соның алдын алу үшін осы вакцинаны міндетті түрде алу керек деп есептеймін. Тиісті контингентті вакцинациялауды қала емханаларының егу кабинеттерінде, сондай-ақ мектептердің медициналық пункттерінде жүзеге асырады. Ал екпе салу азаматтардың келісімімен, яғни өз еркілерімен ғана жүзеге асырылады. Ал бұл вакцинацияның екінші кезеңін қабылдау мерзімі 21 мен 28 күн аралығын құрайды. 5-10 минут болды. Кері әсер беріп жатқан жоқ қазір. Өз еркіммен екінші вакцинасына келіп тұрмын, Pfizer. Екінші компонент, бірінші компонент ешқандай теріс әсер болған жоқ. Және де осы ауруды жеңу үшін осы нені алу керек деп ойлаймын. Студенттер де көп келіп жатыр қазір. Өте жақсы қабылдап жатыр. Ешқайсысын айттым ғой жаңа, ешқандай аллергиялық реакциялар немесе басқа да асқынулар болған жоқ. Барлығы алған, бізде алған 426 адамның барлығында ешқандай жанама әсерлер болған жоқ. Және де бізде ревакцинация үшінші этап жүргізіп жатыр. Оларда бізде 820 адам уже ревакцинация алды. Нөмірі бірінші қалалық емхана мамандарының айтуынша, вакцинадан кейінгі кезең жақсы өтіп, екпе қабылдағандар арасында бүгінгі таңға дейін кері реакциялардың пайда болуына шағымдар тіркелмеген. Қазіргі уақытта вакцинация жалғасуда. Абай Омаров, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.